Ассалаумағалейкум, достар! Сендермен бірге әдеттегідей Матрешка каналы және де мен, Арман. Иә, достар, бүгінгі видеода ешқандай Free Fire емес, ешқандай экшн жоқ. Достар, бүгінгі видеода біз Прижони ағамыз туралы айтатын боламыз. Иә, ол маған ағамдай болып кеткен. Достар, көптен ойлап жатқан шығарсыңдар, иә, Прижони неге видео шығармай кетті? Прижонидің халяваларын сағынған шығарсыңдар. Прижони халява, келесі пропуск айтатын еді, неге айтпай, шығармай жатыр? Өйткені, достар, Прижони ағамыздың, иә, ағамның каналын бұзып алды. Иә, біреулер бұзып алды. Достар, менің айтатыным, Прижони ағамыз біраз күн болды, иә, каналын жоғалтып алғанына. Ол бүгін шешімге келді: мен әрі қарай Ютубты дамытамын деген. Иә, мені осы күнге дейін көтерген, иә, қазақ Ютубында жалғыз Прижони, иә, сол ғана көмектесті. Достар, маған көмектескен адамға мен қалай көмектеспейін? Мен олдай олай шыдап тұра алмаймын. Сондықтан, достар, Прижони новыйдан канал ашты. Иә, ол маған бәрін айтты. Достар, ертең сағат таңғы 10-да ол видео шығарады. Жестко, прям бір әдемі видео шығарайын деп жатыр. Достар, видеосына кіріп, барынша тіркеліңдер. Білемін оны жақсы көретіндеріңді, өйткені Прижониден келгенсіңдер сендер маған. Достар, Прижониді бір көтерейік и соңғы видеосына «Матрешкадан келдік» деп жазып кетейік. Достар, мен сендерге сенемін, барлықтарың Прижонидің каналына тіркелетіндеріңді. Сондықтан мен оның каналын описаниеға қалдырамын. Соңғы видеосының астына «Матрешкадан келдік» деп жазып кетіңдер. Иә, Матрешкадан емес, Арманнан десе. Иә, достар, мен сендерге сенемін, сендер Прижонидің арнасына тіркелесіңдер, білемін. Достар, мен ойладым, мен, өйткені мен 2000 подписчик болғанда мен Ютубқа қалай келдім, қалай дамыдым, қалай біртіндеп дамыдым, соның бәрін сендерге айтам ба дедім. Бірақ, достар, біз 2000-ға жете алмай жатырық. Сондықтан, достар, смело 2000-ға жеткізіп тастайық. Мен сендерге әрі қарай сенемін. Достар, тағы айтайыншы, иә, Прижони ағамыздың каналына барынша жазылайық. Білемін, әрқайсысын көрген көрген барлықтан жазылады деп ойлаймын. Кіріп, Арманнан жазып кетіңдер. Достар, каналын дамытайық. Әдеттегідей Матрешки және де мен, Арман. Достар, сендер мені де қолдайды деген ойдамын, өйткені мен де сендерді қатты жақсы көремін. Сондықтан, достар, осы видеоның астына максимальный лайктарыңды басып кетіңдер. Ендеше, сендермен болған әдеттегідей Матрешки.